Қазақстан тарихшылары бұл күзге дейін тарих ғылымын дамытудың жаңа тұжырымдамасын жасамақ. Бұл туралы бүгін Алматыда белгілі қоғам қайраткері Қазақстанның ЮНЕСКО-дағы өкілі Олжас Сүлейменовтің қатысуымен өткен ғылыми конференцияда айтылды. Тақырыпты тілшіміз Хадиша Әлімқызы толықтырады. Ұлттық тарихты зерделеу жөніндегі жұмыс тобының соңғы отырысында мемлекеттік хатшы Марат Тажин бұл саладағы бірқатар кемшін тұстарға ерекше тоқталып, білім және ғылым министрлігіне ұлттық тарих пен қазіргі заманғы тарихтан базалық екі оқулық дайындауды жүктеген еді. Ондағы мақсат оқулықтардағы бір жақтылықты жойып, оларды соңғы жылдардағы ғылыми жаңалықтармен толықтыру. Ұлттық тарих, тарихтың тұлғалары көп есте алынбай қалды. Соларды біз қазір қайта қарауымыз керек. Әсіресе, мына ұлттың генезисі, қазақ деген халық қайдан бастап, қандай кезеңдерден өтіп, қалай қалыптасты. Бұл тек 15-ші ғасырдың құбылысы емес, біздің эрамыздан бұрын тіпті сақ-ғұн дәуірінен жалғасып отырып, үзілмей келе жатқан динамикалық құбылыс. Қазақстан тарихына байланысты деректерді зерттеу үшін бір топ мамандар Иран, Қытай, Ұлыбритания сынды бірқатар мемлекеттердің мұрағаттарына аттанды. Ғылыми айналымға енбеген тың деректер отандық мұрағаттарда да жетерлік. Оларды жарыққа шығару жұмыстары жедел қолға алынбақ. Ғалымдардың пікірінше, бұл келелі істі жүзеге асыру үшін бірінші кезекте мемлекет мамандар даярлау ісіне көңіл бөлу керек. Айтайық, орта ғасырлар ежелгі дәуірдің тілдерін білетін тарихшылар қазір бізде жоқтың қасы. Ал оларды білмей, біз араб, парсы деректерін, антикалық деректерді қалай пайдалана аламыз. Өте күрделі мәселе антропологтарға байланысты қалыптасып отыр. Қазақстанда қазір бір үш-төрт антрополог қалды, алды 80-ден асып кетті. Мінекей осы бір істі тез арада тезге салмаса, онда біздің ғылымымыз антропологтарсыз қалып қоюы мүмкін. Ал антропологиясыз, ДНК-сіз бүгін тарихтың орта ғасырларының арғы заманын жазамын деу ол бекер отты болады. Мемлекет жүктеген жаңа міндеттерді жүзеге асыру үшін Қазақстан тарихының жаңа тұжырымдамасын даярлау керек. Бүгінгі бас қосуда ғалымдар күзде қабылданатын осынау құжатқа қатысты ойларымен бөлісті. Хадиша Әлімқызы, Кенже Әмраев, хабар Алматыдан.